Келер айда ел азаматтарын бірнеше өзгеріс күтіп тұр. Мәселен, бүгін жанармай мен коммуналдық қызметтерге салынған мораторийдің соңғы күні. Сәуір айының басты жаңалығы бұл ғана емес. Ертеңнен бастап мобильді аударымдар бақылауға алынады. Бұдан бөлек, халықтың күнделікті өміріне ықпал ететін бірқатар өзгеріс басталады. Рет-ретімен әріптесім Айзат Қайырлыбек қызы тарқатсын. Кеш жарық Айзат, сонымен сәуірде не күтеміз? Айзат. Қайырлы кеш Рустам, сәуір болмай, тәуір болмас дейді. Биылғы көкек айы қазақстандықтарға бір қатар жаңашылдығымен келді. Әуелгісі сол өзің айтқандай, ертеңнен бастап банктер ұялы телефон арқылы кімге қанша ақша аударғаныңыз жайлы деректерді салық органдарына беруді бастайды. Алайда бақылауға бәрі бірден ілікпейді. Егер сізге 3 ай қатарынан 100 не одан да көп адам ақша аударып, ал оның сомасы 1 миллион теңгеден асса, алаңдауға негіз бар. Белгіленген өлшемшарттан асқан жеке тұлғалардың мәліметтері мемлекеттік кірістер органдарына екінші деңгейлі банктерден келіп түседі. Алынған мәліметтерге сәйкес мемлекеттік кірістер органдары тарапынан камералдық бақылау жүргізіледі. Және жеке тұлғаға қатысты камералдық бақылау нәтижелері бойынша анықталған алшақтықтар туралы хабарлама жолданылады.